Құрметті оқырмандар, арнама қош келдіңіз. Лүпіл басып, арнама тіркеліп, қолдап кетіңіз. Баршаңызға бақыт тілеймін. Өмірден сыйлықтарды күткенше, өміріңізді өзіңіз жасайтын уақыт келді. Бір нәрсе туралы айқын білмейінше, оны ұнатуға да, жек көруге де болмайды. Егер де біз армандарымызға қол жеткізуде батылдық танытсақ, барлық армандарымыз орындалады. Салақтық дерт, кіршіктен тап-таза ғып үсті басын, қылшықтан жырақ қылып ішкен асын, осындай тәрбиемен тұрса зайып, жігіттің бекер өтті деме жасын. Алуға лайық қой мұның тілін, өзінен табылған соң нағыз білім. Біреудің душар қылса бағына еніп, иражатпен өткізген ай мен жылын. Ал енді кез боп қалса жаман қатын, білдірер пиғылынан есек затын. Жыландай сүйір тілмен шағып-шағып, күннен күн артылтпай ма кесапатын. Тұлпардан тұғыр, сұңқардан жапалақ, жалқаудан масыл туған, масылдан мал бақпас, тілазардан қылжақпас, сараңнан бермес, соқырдан көрмес, мылжыңнан езбе, қыдырмадан кезбе туған. Мақал-мәтел туралы. Халық даналығының бір түрі мақал-мәтел. Сөйлем құрылысы, ішкі мазмұны жағынан мақал-мәтелдердің ерекшелігі байқалып тұрады. Мақал-мәтелдегі сөздер өзара үндесіп үйлесіп келеді. Мұнда мағына, мәні де терең. Аз сөзбен көп мағынаны, үлкен ойды жеткізеді. Әдепті бала арлы бала, әдепсіз бала сорлы бала. Жақсының ісі береке, жаманның ісі келеке. Балапан ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі. Үлкенге құрмет, кішіге ізет. Жеті атасын білмеген жетесіз. Жеті түрлі білім біл, жеті жұрттың тілін біл. Білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады. Ер жігіттің екі сөйлегені, өлгені. 100 теңгең болғанша, 100 досың болсын. Екеу болсаң, бір-біріңмен кеңес. Біреу болсаң, қабырғаңмен кеңес. Алтау ала болса, ауыздағы кетеді. Төртеу түгел болса, төбедегі келеді. Екі кеменің басын ұстаған суға кетеді. 1000 рет естігеннен, 1 рет көрген артық. Алтаумын деме, 8-ге жолығасың. Жетеумін деме, 8-ге жолығасың. Ұлттық рух ұл адамның және тұтастай алғанда ұлттың да асыл қасиеті. Ұлттық мақтаныш ұлт ішіндегі жеке адам үшін мызғымас әрі қасиетті заң. Ерінбеген етікші болады, сөз қуған пәлеге жолығар. Шаруа қуған қазынаға жолығар. Еңбекке үйренем десең ерінбе, өнерге үйренем десең жерінбе. Жыртық үйді жел табар, өтірік сөзді шын табар. Жердің сәні егін, ердің сәні білім. Білімдіден ақыл шығар, ақылды қарттан нақыл шығар. Қой асығы демей-ақ, қолына толса сақа тұт. Жасы кіші демей-ақ, ақылы асса аға тұт. Көп жасаған білмейді, көпті көрген біледі. Білім ер азығы, ер ел азығы. Оқу білім азығы, білім ырыс қазығы. Оқу білім бұлағы, білім өмір шырағы. Білімдіде дүние жарық, білімсіздің күні қарып. Білім таппай мақтанба, өнер таппай баптанба. Көргеннен көрмегенің көп, білгеннен білмегенің көп. Білім алып құрасын, еңбек етіп сұрасын. Білім ауысады, ырыс жұғысады. Біреу білмегенді біреу білер, біреу жылайтынға біреу күлер. Туа білмейді,
жүре біледі. Білімдіден ақыл шығар, ақылды қарттан нақыл шығар. Ақыл азбайды, білім тозбайды. Сақтықты соқырдан үйрен, кішілікті түйеден үйрен. Жаста оқыған оқуың тасқа жазғанмен бірдей. Егде тартқанда оқыған оқуың мұзға жазғанмен бірдей. Екпей егін шықпас, үйренбей білім жұқпас. Наданмен дос болғанша, кітаппен дос бол, дейді қазақ бабамыз. Білімді азамат ел ертеңі. Білікті бірді, білімді мыңды жығар. Білім мен даналық адам көркі. Білімді адам еш нәрседен қорықпайды, мазасызданбайды, әр уақытта батылды болады. Оқу білім бұлағы, білім өмір шырағы. Оқусыз білім жоқ, білімсіз күнің жоқ. Білекті бірді жығар, білімді мыңды жығар.